мына қазақстан мен түркия арасында дипломатиялық қарым қатынастың орнағанына биыл жыл болды осы аралықта екі барлық салада берік байланыс орната алды ма иә жаңа ғғы, Ө, сөз басында жақсы айтып кеттіңіз кешегі сурет шын мәнінде берік достықтың бекем бауырластықтың Ө, жақсы бір белгісі болды президент айтқандай достықтан артық байлық жоқ деп Ө, екі елдің арасындағы отыз жылдық ынтымақтастықтың әдемі бір рәмізі іспетті шықты шын мәнінде ә, бұл ә, сапар арқылы отыз жылдық ынтымақтастық бір түйінделгендей жаңа белеске шыққандай болды түркияның ақпарат құралдары да ынтымақтастықтың жаңа белесінде деп жазып жатты бүгінге дейінгі жалпы түркиямен байланыстарды біз бірнеше кезеңге қарастыруға болады біріншісі әрине ол тоқсан бірінші жылы қазақстан тәуелсіздігін алғанда алғаш мойындаған мемлекет түркия екендігі белгілі және дипломатиялық қарым қатынастар ә, әсіресе 92 екіден бастап жақсы дамыды тоқсан жылы ә, достық достастық туралы ә, маңызды құжатқа қол қойылды енді студенттер алмасу мәдени гуманитарлық байланыстар жақсы дамыды ал 99 тоғызыншы жылы қателеспесем стратегиялық серіктестік туралы құжатқа қол қойылды Үғым. сол арқылы мына астананың салынуы жалпы сауда экономикалық ә, саяси деңгейде ә, көп жақты ынтымақтастық дамыды міне ә, кеше қол қойылған кеңейтілген стратегиялық ә, серіктестік туралы құжат арқылы да ә, меніңше ынтымақтастық жаңа белеске көтерілді ә, ен қазақстан үкіметінің құрамы түгелдей барғандай болды және 15-ке жоқ ә, келісімге қол қойылды Құмын. осының өзі ақ жалпы кешегі ә, келіссөздердің кешегі ә, кездесудің ә, бұл сапардың енді қасым жомарт кемелұлының түркияға алғашқы сапар екендігін қаперге салатын болсақ өте жоғары деңгейде өткенін байқауға болады ә, ә, әуежайында түркияның вице президенті күтіп алып мына ә, соңы ақыр мына мына үстел теннисімен аяқталуының өзі кездесудің жақсы өткендігінен хабар береді сіздің енді түркияда таныстарыңыз көп қой олар не деп жатыр бұл сапарға қатысты түркиядағы ақпарат құралдары өте көп жазып жатыр әсіресе бұның экономикалық мәніне көбірек тоқталуда сонымен қатар қаңтар оқиғасы кезінде кішкене қаңтарылып қалған белгілі себебі расында елбасы түркі әлеміне түркияға көбірек көңіл бөлгендігі белгілі енді қазақстанның сыртқы саясаты қалай болады деген сұрақтар болған жо, болған жоқ емес түркияда көбірек айтылды бірақ қасым жомарт кемелұлы көпвекторлы саясат соның ішінде түркі әлемі және түркияға баса ә, назар аударатындығымызды байқатты жылдың басында ә, вице президент Фуат оқтай келіп кетті наурыз айында ә, оның алдында мынау вице премьер ә, биналир мұрза келіп кетті таяуда сыртқы істер министрі келіп кетті бірінші рет телефон арқылы сөйлесті және бүгінгі ә, кешелі бүгінгі жиынды дайындады бұның астарындағы әсіресе ә, экономикалық сауда ә, байланыстарға түркия көбірек мән беруде себебі түркияның қазір бидай өндірісіне азық түлік қауіпсіздігіне ә, жалпы майға қатысты ә, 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 украина соғысына байланысты қиындықтар туындап тұрғаны белгілі оның үстіне мына транзиттік дәліздер мәселесі зингазур коридорының ашылуымен бірге және мына энергетикалық коридорлар мәселесі біраздан бері сөз болып жүрген бұның зардабын бізде көріп отырдық мына каспий консерсусының өткенде апатқа ұшырауымен бірге біраз уақыт бұл энергетика саласында да біраз қиындықтар көрдік ал енді қазір каспи ә, баку тифлис ә, ә, жобасы бойынша бұл ә, мына жаңа альтернативті балама жолдар арқылы ә, меніңше энергетика саласы бойынша да немесе транзиттік тасымал саласы бойынша да кеше қол қойылған құжаттардың арасында білеміз қазақстанға жаңа мүмкіншіліктер ашып отыр ал енді түркия үшін де мүмкіншілік қалай себебі ә, мына ресейге салынған сан, санкциялар бойынша қазір ә, тікелей ә, ресейге бара алмайтын еуропалық немесе түркиялық кәсіпорындар қазір қазақстанды жаңа нарық ретінде мүмкін сондықтан қазақстанның нарығы қазір мына еуразиестің деңгейінде кішкене басқа мемлекеттерге де өзінің аясын кеңейтіп отыр соған байланысты енді бұрын 5 миллиардқа көбейтеміз деген мына сауда айналымын енді 10 миллиардқа шығарамыз деуінің өзінің астарында үлкен себеп бар түркияның да экономикалық қиыншылықтары бар сондықтан түркияда әсіресе осы экономикалық және әскери байланыстарға баса көңіл аударды деуге болады жақсы түркияның енді әлеуеті түсінікті қазақстан несімен қызық оларға қазақстан біріншіден қара шаңырақ мағжан ақын айтқа, айтқандай қара қалған ата жұрт ретінде қаралады екіншіден әрине қазақстанның геосаяси маңызы артып келеді қазіргі кезеңде мынау саясат жағдайындағы Ө, біздің тек қана солтүстік емес шығыс көршімізде үлкен ө, экономикалық саяси әлеуеті артып келеді сондықтан қазақстан ө, шығыста түркі әлемінің үлкен бір алпауыт мемлекеті болса түркия оның батыстағы үлкен мемлекет осы екі ел ө, шығыс пен батыстың арасын жалғастырып жатыр солтүстік <пұлтан>, пен оңтүстікті жалғастырып жатыр сондықтан бұл түркия тек қана қазақстанға ата жұрт ретінде қарамайды ә, жыл сайын инвестицияның артуы қазір кезеңде ә, соның үстіне ә, ә, жаңағы ә, экономикалық байланыстармен бірге соңғы кездері мына ә, мәдени гуманитарлық байланыстардың да артуы кешегі ә, келіссөздерде қол қойылған құжаттардың арасына ма, маған ерекше әсер еткен әу, архив саласы музей саласы әсіресе әскери архивтердегі материалдардың көпшілікке ашылатын болуы білім саласы ақпарат ортақ ақпараттық кеңістік қалыптастыру сияқты Үху. цифровизация мысалға бойынша қол қойылған құжаттар меніңше қазіргі ә, мына стратегиялық серіктестіктің аясын одан да арттыратын сияқты Үху, Үху. жақсы кешегі жиындардан кейін мемлекет басшылы журналистерге сұхбат берді ғой сол кезде қасым жомарт тоқаев былай деп еді ә, қазақстан ә, түркиядан да ешқандай да зиян шекпеген ел әлі де солай жалғасып келет, қазақстан мен түркия тамырлас бауырлас достас мемлекеттер біздің шетелдегі алғашқы елшілігіміз анкарада ашылған мұның символдық мәні зор деді президент біз білеміз енді кеше кеңейтілген стратегиялық серіктестік туралы бірлескен мәлімдеме қабылданды ғой осының мән маңызын тәпсірлеп берсеңіз жаңа айтып кеттік 15 бес салада құжатқа қол қойылды yeah. бұлардың әрқайсысын енді таратып айтуға болады бірақ барлық салаларды қамтуға қамтиды деуге болады uh -huh. кейбір құжаттар жаңартылды кейбір құжаттар жаңадан қол қойылды ө, бұлардың арасында мынау әскери барлау саласында айтуға болады бұлардың арасында жалпы техникалық қазіргі заманауи техникалар бірге өндіру білім саласын бірге дамытуды атап айтуға болады ө, енді ә, бірлескен мәлімдемеде жалпы осы ә, достастықты стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытуға екі тараптың да өте құлшынысты екендігін ынталы екендігін байқаймыз мысалға ә, қазақстан бұны мынау Ө, осы кездесудің алдында бірнеше қадам арқылы көрсетті мысалға алматыда және түркістанда аднамене атындағы көшелер ашылды бұл, ә, Бұлда бұл да меніңше бауырластықты бекемдей түсетін қадам Ө, сол сияқты түркияда қаңтар оқиғасы кезінде қазақстанды қолдайтындығын ә, нақты білдірді денсаулық сақтау саласындағы құжаттар пандемиядан кейін ә, аса маңызды дәрі дәрмек -дәр мәселелері мысалға бізде пандемия кезінде оның көрдік ә, былай қаншалықты маңызды екендігін сол сияқты жалпы бұл енді қол қойылған құжаттар ешкімге қарсы бағытталмаған керісінше достастықты бауырластықты бекенбейтін және өзге де мемлекеттерге бауырлас елдерге көршілерге жаңа мүмкіндіктер беретін жаңа мүмкіндіктер сыйлайтын әріптестіктің аясын кеңейтетін құжаттар деуге болады батыс мемлекеттерінің реакциясын байқадыңыз ба жалпы өм меніңше бұдан ешкім ұтылмайды ә, Мысалыға, егер жаңа айтылған транзиттік коридор немесе энергетикалық жаңа коридорлар, мысалға каспийден баку тифлис чех жаңағы ә, түркия арқылы ол ә, теңіз жолдарынан баратын ә, транспорттық транзиттік әлеуетті 16 алты күнге тездетеді екен мына мұхитпен баратын көліктерден гөрі осы тікелей зенгазур коридорымен өтетін әзірбайжан арқылы Түркейі мен еуропаға шығатын жол ол еуропаның шығысқа шығыстың батысқа апаратын ә, транзиттік әлеуетін күшейтеді yeah. оның үстіне қазір енді ә, мына санкцияларды айтып жатырмыз жалпы ә, ә, бұл жерде меніңше жаңа бір платформа құрылып жатыр бұл платформа осы төңірекке ә, экономикалық кішкене тынысын кеңейтетін мүмкіндіктер беретін сондықтан бұның астарынан ешқандай бір не іздеуге қажет жоқ сондықтан ешқандай да бір бұдан Ө, батыста болмасын немесе біздің көршілес мемлекеттерде болмасын кері реакция байқаған жоқпыз керісінше Ө, мысалға қазақстандағы кеше мына суреттерден ешқандай негатив байқаған жоқпыз біз. енді бізде ақпарат құралдары ретінде қарап отырмыз жұртшылықтың жалпы осыны өте, өте керемет бір серпіліспен қуанышпен қабылдағанын байқап отырмыз бұл өте сирек құбылыс енді әйтеуір бір сын айтып қалатындар бар ғой ешқандай сын байқалған жоқ керісінше әсіресе екі мемлекет басшысының жеке достығы ә, енді ататүріктің кесенесінен басталып ары ә, қарай мына түркияның а деп айтылады ең жоғары деңгейде қарсы алу әскерилерді жаңағы атпен қарсы алып ә, ерекше құрмет көрсетуінің барлығы жалпы екі елдің арасындағы бүгінге дейін келген ынтымақтастықтың жаңа бір белеске жаңа бір кезеңге қадам басқа, басқанын көрсетіп отыр байқайсыз ба осы қазақ қоғамының, ә, қоғамының ә, түркия мемлекет десе бір бүйрегі бұрып тұрады иә осының мәнін түсіндіріп бере аласыз ба түсінікті бауырлас мемлекеттер дініміз бір бәлкім ә, діліміз де ұқсас шығар одан бөлек тағы да бізді осы елмен не байланыстырады енді ә, байланыстыратын нәрсе көп қой мысалға кезінде тибет асқан ә, көш кезінде отыз мыңнан асқан адам жолға шығып ең қаралы көш мынау ең ұзын көш үндістан арқылы Пакистан арқылы гималай асып барғанда солар ақырында біздің бауырымыз деп түркиядан паналаған ә, немесе мұстафа шоқайдардың сөзі бар ә, әлемде түркі тілдес халықтардың екі отаны болса бірі түркия дейді мысалға тәуелсіздігін сақтап қалды ата түріктің ілтипаты немесе тәуелсіздік алғанда жалпы байланыстарды қорғандағы түркияның ерекше мына туыстық көрсетуі бұлардың барлығы енді тек қана экономикалық байланыстар емес бұның ар жағында әлеуметтік мәдени гуманитарлық тамырластық тарихи туыстықтың жатқандығын байқатуға болады оның үстіне қазір түркияға барып мына жеке бизнесін дөңгелетіп жүрген біздің отандастарымыз аз емес түркияда қазақ қандастарымыз тұрып жатқан аз емес ал енді түркияда да дәл осындай қазақстанға деген ерекше ілтипат бар біздің ата жұртымыз қорқыт атаның елі мынау алтай деп қарайды және қара шаңырақ ретінде бағалайды кезінде мағжандардың мұстафалардың көрсеткен қолдауын еш уақытта ұмытпайды сондықтан бұны біз жай ғана стратегиялық серіктестік емес ерекше бір бауырластық ретінде қарастыруымыз керек шығар жақсы сіз енді бағана айтып отырсыз мына екі ел арасында саяси сауда экономикалық ә, мәдени гуманитарлық дедіңіз ә, бірнеше бағытта жаңағы байланысты бекемдетуге бағытталған құжаттарға қол қойды дедіңіз ғой соның арасында енді мына ерекше көрермендерге де қызық шығар әскери саладағы байланысқа ә, ерекше мән бергіміз келеді ә, мен естуімше түркия мен қазақстан ә, бірлесіп мына еліміздің батысында Ә, әскери кемелерді құрастыратын кәсіпорын ашуға мүдделі дейді осының жай жапсарын білесіз ә, білуімше кеше ә, ә, әскери салада бірнеше қадам жасалынды оның бірі бірлескен әскери жаттығулар ұйымдастыру жалпы бұған, бұған дейін де түркияның ә, жоғары әскери мектептерінде білім алып жатқан қазақ мына ә, талапкерлер аз болған жоқ біз жалпы түркияның әскери білімінің жоғары екенін қарабақ оқиғасынан көрдік Ө, техникалық тұрғыдан қаншалықты дайындығы мол екендігін және байрақтар сияқты мына жоғары технологияларды қаншалықты меңгергенін тек қана да, біздің төңірегімізде емес әлемде бұл жоғары бағаланып отыр сондықтан бір жағы кемелер болса екіншіден мынау анка ұшқышсыз аппараттарының дрондарының заводының қазақстанда салынатыны да үлкен жаңалық болды бұл шетелде түркияның сыртында салынатын менің білуімше алғашқы завод болмақ өндіріс орны болмақ сол арқылы қазақстанда өндірілетін анка ұшқышсыз дрондары бұл бір жағы барлау ұшқыштар бір жағы соққы беретін аппараттар дрондар қазақстанның әскери әлеуетінде Ө, жалпы дамытады ғой деп ойлаймын қазақстан нарығы арқылы бұл көрші мемлекеттерге де шығуы мүмкін бұл ә, ақпарат расталды ма кешірім сұраймын бұл түркияның ақпарат құралдары ресми ақпарат құралдары бұны беріп жатыр бірақ біздің тарап әзіргеп оты иә негізі бұған баса әрине біздің қазіргі жағдайда енді оған астын сызып көрсеткен жоқ бірақ әскери ортақ жаттығулар және әскери техникалық келісімдерге қол қойылды деп жалпы айтылды бірақ енді ұрандап айқайлап айтылып жатқан жоқ дегенмен түркия баспасөзінде бұл туралы айтылып жатыр қазір яғни АнКС ә, дрондарының, дрондарының алты комплектісі ә, қателеспесем сексен миллион долларға сатып алынды деген ақпарат тараған бірақ енді біздің тарап оны растаған жоқ демек сол енді өндіріс шындыққа жанас өндіріс, өндірісі өндірісі басталатындығы айтылуда зауыттар ашылады деген ақпарат түркия бұқаралық ақпарат құралдарында кеңінен тарап жатыр қазір бұл дрондар қателеспесем байрактардан әлдеайдқаи қуатты қуатты және көп салалы әрі соққы беретін әрі барлау жасайтын жалпы мына қолдануға байрақтардан әлдеқайда тиімді деп бағалануда бұдан басқа да енді біз келісімдердің мынау әсіресе қазіргі ахуал кезінде біз қаңтар оқиғасынан көрдік әскерімізді әскери күшімізді бекемдеу қажеттігін жалпы ә, ә, сол тұрғыдан алғанда әлеуетімізді арттыратын маңызды қадам болды ғой деп ойлаймын елді мазалайтын тағы бір мәселе мына іргеміздегі ресей қазақстанға көз алартатын болса түрк мемлекеттері жұдырықтай жұмыла алар ма екен немесе анкара көмекке келе ме дегендей әңгімелер жиі айтылады сіздің пікіріңіз енді ешқандай қауіп төнбесін бірақ қазақстанның артында Европа жоқ қазақстанның артында нато жоқ жалпы қазақстан әрине бірінші өзіне сену керек қандай да бір қауіп төнген жағдайда екінші әрине көрші бауырлас мемлекеттерге иек артады және түркия өзінің бауырларына деген әскери көмекті аямайтындығын қарабақ оқиғасында көрсетті оны бүкіл дүние жүзі көрді сондықтан ә, әскери ә, техникалық саладағы ынтымақтастықтың дамуы меніңше ә, өзгеге сес өзімізге ес болатын маңызды қадам бой деп ойлаймын жақсы құрметті көрермен қазір енді жарнаманың уақыты келген екен қазір аздаған үзіліс кейін хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз құрметті көрермен біз тікелей эфирдеміз қазақ түрік қатынасы тоқаев ә, сапарынан не күтеміз күн тәртібінде осы мәселе егер ой қосамын десеңіздер экранда WhatsApp нөмірі көрсетілген жазыңыздар белсенді болыңыздар студиямызға Түрк академиясының президенті дархан қыдырәлі мырза келген сол кісімен әңгімемізді әрі жалғастырсақ дархан мырза мына түркі интеграциясы жаңа деңгейге шыққанын байқаймыз мәселен былтыр ғана түркі кеңесі түркі ұйымына айналды егер жағдай осылай жалғаса берсе ә, бәлкім алдағы уақытта ә, біз түркі одағында көріп қалармыз деген ә, сыңайда пікірлер жиі айтылады сіздің ойыңызша иә елдің тілегі елдің пікірі жалпы өте оң осы ұйымға айналуының өзі жалпы түркі ынтымақтастығының тамырының терең ғана емес болашағының да зор екендігін көрсетіп берді жалпы түркі интеграциясын біз бірнеше кезеңге қарастыра аламыз сол 92 екінші жылдан 98 сегізге дейін гуманитарлық бағытта болса негізінен білім мәдениет саласы болса 98 ден 2009ға дейін бұл экономикалық сауда саласында өрбіді ал 2009-да Нақчыван нақжиан бірге бұл ә, саяси ә, біна, құрылымдық кезеңге өтті түрк академиясы да сол кезеңде құрылды Түрк ба, түрк мәдениет қоры түрк сой, бұлардың барлығы ә, біна, құрылымдық кезеңін аяқтап жалпы мақтастық жүйелі жолға түсті ә, бұлардың барлығы да осы түркі мемлекеттер ұйымының қанаттас ә, серіктері ретінде қазір жұмыстарын жүйелеп келеді біріккен ұлттар ұйымында бірге шешімдер қабылдайды юнеско да бірге шешімдер қабылдайды юнеско ұлттық комиссиялары мысалға осы ұйымның аясында ортақ жұмыстар атқарып отыр қазір ортақ оқулықтардан бастап білім саласында ғылым саласында көптеген іргелі жобалар бірге жүзеге асып жатыр сондықтан бұлардың барлығын нақты қадамдармен жүзеге асыратын болса неге еуроодақ сияқты одақ болмасқа мысалға еуроодақ былай қарасаңыз жүз жылдар бойы бір бірімен соғысып келген он жылдық соғыстар бар жүз жылдық соғыстар бар ұлттары әрқилы тілдері әртүрлі діндері басқа біреу католик біреу протестан дінаралық соғыстар болған бірінші дүниежүзілік соғыс екінші дүниежүзілік соғыс сонда болған ә, сөйте отырып олар ә, мына прагматикалық қадамға барып екінші ә, дүниежүзілік соғыстан кейін бір одаққа барды иә мысалға yeah. сол сияқты түркі әлемінде де географиялық тұтастық та бар қазір экономикалық мүдделестік те бар оның үстіне біз ә, біздің арамызда дүниежүзілік соғыстар шыққан жоқ ә, ешқандай үлкен қақтығыстар болған жоқ ә, тілдік тамырластық тарихи байланыстарымыз терең діни ә, алауыздық жоқ соған байланысты жалпы ә, болашақта бұл әркімге ти, ә, тиімді көршілеріне де шығыс пен батысқа да жалпы еуразия кеңістігіне тиімді одаққа айналып жатса оған таңғалуға болмайды деп ойлаймын